Бүкіл қазақ елі алаңдап отырған Бельгиялық азаматқа қатысты жаңа деректер пайда болды. Болжамды анасымен бірге тапсырған ДНК сараптамасының қорытындысы шықты. Әріптесім Аида Ахметбек тарқатып айтып берсін. Болжамдана арқалықтың тумасы емес, бірақ сол 2002 жылы өңірге танысын іздеп барып, сол қалада босанып қалған. Тіпті түнгі 22:00-ге дейін перзентханаға ораламын деп кеткен. Жазу үлгісі де қолхаттағы жазумен сәйкес келіп тұр. Мұны арнайы сараптама да растаған. ДНК тест шешімі Болжамдана Жәнібектің биологиялық шешесі емес екенін көрсеткен. Результаты исследования позволяют заключить, что Жазира может быть исключена как биологическая мать ребенка. Бармысың бауырым бағдарламасының зерттеу ұжымы бұл жұмбақты шешкен сайын түйіншегі керсінше тастай түйіліп бара жатқанын айтады. Бұл менің ең бірінші осы зерттеу оқиғаларын бастаған кездегі күдігім расқа айналады ма деп қорқамын. Ол баланың мүмкін ауысуы. Меніңше егер Жәнібек емес, басқа біреудің баласы болса, Жазираның баласы қайда деген үлкен сұрақ туындап тұр. Және оны сол кезеңде бала ауыстыру оқиғасына қатысы бар адамдардың жасаған ең үлкен қылмысы деп ойлаймын. Бұл менің әзірге күдік ойым. Бұл күдік расталса, бір емес енді екі бірдей тағдыр жұмбаққа айналады. Елді дүрліктірмеймін деп, ДНК сараптамасы нәтижесі теріс болып шығу мүмкін екенін желді айтқанмын. Алайда бір үміт болды. Дәл қазір көңілім босап тұр. ДНК-ның қорытындысына қарамай, енді болжамда анаммен өзге орталыққа барып қан тапсырамыз. Әлеуметтік желіде Жәнібектің тағдыры үшін алаңдағандар көп. Тіпті отанында қалуын өтініп, асырап алуға ниетті азаматтар да бар. Осында алып қалсақ болмас па екен? Қалам десе бізбен тұрсын, менің де ұлым бар. Мұрат, сен нағыз азаматсың. Алыстан іздеп келдің анаңды. Бүгін табылмаса, басқа күні табылады. Үміт өшпесін ешқашан. Қазақпын деп соққан жүрегіңнен анаң табылсын деп тілеймін. Табылмаған жағдайда еліңмен қауыштың. Туған жерінің топырағын басу көп адамға бұйырмаған бақыт. Қазір бармысың бауырым хабарының ұжымы зерттеудің үшінші кезеңін бастайды. Жәнібек өзіне берілген виза мерзімінің аяқталуына байланысты елден кетуге мәжбүр. Алайда ол арадағы алшақтық зерттеу жұмысына еш кедергі келтірмейтінін айтады. Айдахметбек Айдос Тұрғынов, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.